Қайырлы күн, құрметті Тұран ТВ телеарнасының көрермендері. Біз бүгін арнайы Алматы қаласының іргесіне келдік. Бүгінгі тақырыбымыз саятшылық өнерге арналады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, кешегі томиристердің ізін жалғап келе жатқан жас, осы саятшылық өнерді өміріне айналдырып келе жатқан біздің аяжан қарындасымыз. Көпшілігіңізбен әлеуметтік желіде танып та жүрсіздер. Енді жалпы ақпаратты біз аяжанның өзінен білуге арнайы келдік. Аяжан осы саятшылық өнерге қалай келді? Біз және де аяжан тек қана осы өнермен ғана емес, сонымен қатар болашақ IT маманы екенін де білдік. Yeah. Аяжан, сені бұл өнер немен қызықтырды? Не үшін осы өнер таңдадың? Басында мен садақ атуға келген болатынмын. Кейіннен ұстазым Сұлтан Сері Бекетұлының құстармен айналысып жүргенін көріп, басында әрине андай қызық болып көрінді. Кейіннен ұстазымның бастамасымен маған осындай бүркіт алып беріп, бүркітпен жұмыс жасап, осылай құсбегі болып кеттім. Енді көпке беймәлім нәрсе, қазіргі заманда осы бүркіт ұстау көп адам қызыға бермейді. Көп адам қызыға бермейді, оны қалай баптайды? Мысалы, түстағысын сен алып келген кезде, бұны жуастыуда қолға да шақыру, енді бірден келе қоймады ғой. Бабы қалай болды? Бабы нөлден бастап үйретесің. Ең бірінші қолдыға ұстап үйренесің, өзінің қолын жаттықтырасың. Кішкене ауырлық болғандықтан кейіннен ұстазым екеуміз осылай далаға шығып кетеміз, таңнан кешке дейін. Бірінші 1 метрден шақырамыз, кейіннен сол ара қашықтық 1 километрге дейін ұзаратындай жағдайға жеткізу керек. Солай біз бүркіттерімізді баптай отырып, оларды жарысқа дайындаймыз. Енді бүркіт бәрімізге белгілі ғой, енді ет жақсы көреді. Енді бұған қандай ет бересіңдер? Бүркіттерге тек таза ет, қызылдайық береміз. Күніне шамамен 500 грамм, бүркіттің күйіне, жыл мезгіліне қарай ол кішкене өзгеріп отырады. Және де біз жалпы өзіміз алып дейтін етті береміз. Сиыр етін, қой етін береміз. Және де қоян еттерін дейді. Жақсы, жақсы. Енді мысалға бүркіт жыртқыш болғаннан кейін, сен қазір үй жануарларының етін айтып отырсың, бұл біз ауызданды ма, мысалы қасқырдың деген секілді етіне басқа да бір? Иә, бүркітім аңға шығады, түлкі аулайды, қоян аулайды. Жарыстардың қазір тоқтаған уақыты, бұл кезде бүркіттің бабы қалай болу керек, күйі қалай болу керек, еті қалай болу керек? Енді жаз мезгілінде уже көктем шыға бастағаннан кейін бүркітті қатты мазалай бермейміз. Бүркіттер тілекке отырады. Тілекке отырады дегеніміз қанаттарын тастап жаңасын өсіреді, жалпы демалады. Жақсы жаңалықты естіп жатырмыз. Өзіміздің жаңа ұлттық халық банкта қосымшасында сенің осы суретіңмен бірге шықты деп. Енді ол ұлттық идеологияны насихаттау деп, сондай деп түсіндік. Ол өте жақсы үрдіс. Құттықтаймыз. Рахмет көп көп. Енді болашақта жоспарың қандай? Болашақта осы құсбегілік өнерді жай ғана Қазақстанның аумағында емес, әлемдік деңгейге шығару ойымызда бар. Бізді көп сондай шоуларға шақырады, шетелден келген азаматтарға кішкене өнерімізді, дәстүрімізді көрсетейік деген кезде, сол кездерде ағылшынша білетін болғандықтан бізді көп шақырады. Сол жаққа барып ағылшыншаларға түсіндіріп, жалпы бүркіт туралы, оның қалай ұшатыны, қандай ет жейтіні туралы айтып, кішкене қызықтандырып қайтамыз. Бәрекелді. Сен өзің ағылшын тілінде жетік сөйлейсің ғой? Жетік деп айта алмаймын, бірақ ойымды жеткізе аламын. Керемет, жақсы. Енді біз шетелде білеміз, мысалға Еуропа елдерінде, араб мемлекеттерінде жалпы олар сұңқарға өте қатты қызығушылық танытады. Өзің де жалпы осы сұңқармен айналысу жоспарда бар ма? Бүркіттен бөлек? Жақын арада кіші құстармен де айналысу жоспарымызда бар. Бұйыртса, күзге дейін дайындап қалармыз. Бүркітіңді сипаттап берсең, тырнағы, тұмсығы, қанаты деген секілді? Жалпы бүркіттің сипатын көріп тұрсаңыздар, ең бірінші бізде бүркітшілердің құрал сайманы деп айтсақ болады. Мен қолыма келіп тұрған ол биялай. Биялайды біз қалың материалдардан тігіп, бірнеше материалды қосып қалың қып тігеміз. Себебі біз қыстың күндері осында бір биялаймен шығатын кезіміз болады. Келесі ол бізде мында бүркітіміздің аяғында тұрған, бұл аяқ бау деп аталады. Бүркітті осылай биялайға отырғызған кезде бас бармағымыздан өткізіп отыруға ыңғайлы болу үшін жасалған. Басына келіп тұрғаны томағасы деп аталады. Бүркіттің басына ыңғайланып тігіледі, және де ол бүркітшіге байланысты безендіріледі. Негізгі бүркіттің қаруы бұл тырнақтары. Бүркіттің енді күшінің өзі қысқан кезде тіпті аюды, қасқырды алған кезіндегі бүркіттердің өзі сүйегін опырып жіберген деген секілді біз шығармаларды оқып өстік та. Тырнағына бір жеке сипаттап берсең?
Я бүркіттің қаруы ол тұрнағы болып, тұрнағы болып келеді. Жалпы бұлардың атаулары бар. Көріп тұрғанымыздай төрт тұрнақ. Мұнда бізде ең артында тұрғаны тегеурін деп аталады. Екіншісі бізде жембасар. Осы жемді қолына алған кезде, осы тырнағымен, осы екі тырнағымен былай қысып ұстаған кезде жем қолына ыңғайлы ілініп кететіндей қылып. Келесі бізде сығым. Сығым дегеніміз қолына жемді ұстаған кезде, ол жем ары-бері титықтаған кезінде қысып ұстап алғанға ыңғайлы болып келеді. Және де соңғысы бізде ілім. Бүркіт алыстан ұшып келе жатқан кезде іліп алып кетуге ыңғайлы болу үшін. Келесі бізде қанаттары көріп тұрғандарыңыздай. Мында бізде ең ұзын және көзге бірінші түсетін ол құйрық қанаттары. Бізде жалпы бүркітте орта есеппен 12 құйрық қанаты болады, және де сирек кездеседі, кейде 13 құйрық қанаты болып қалады. Келесі бізде мында X-ті алып келген шалғы қанаттары деп аталады. Жалпы 6 шалғы қанаты болады. Келесі бізде мыннан шығып тұрғандары ірге қанаттары деп аталады, және де мында бізде қауырсыны. Жас ерекшелігін немен ажыратады бүркітті? Мында көріп тұрғанымыздай құйрық қанаттарында кішкене ақ дақтар бар. Осы ақ дақтар қысқарған сайын бүркіттің жасы үлкейген деген сөз. Бізде қазір көріп тұрғанымыздай кішкене ғана қара жері бар, және де қалған жағының барлығы ақ болып келеді. Сондықтан бүркіттің жасы әлі кішкентай деген мағынаны білдіреді. Бізде бүркіт бір жаста болған кезінде оны балапан деп атайды, екі жаста болған кезінде тірнек, үш жасында тастілек, төрт жасында қана, бес жасында ана, алты жасында көктүбіт, және жеті жасында қамтілек болып аталады. Және де жеті жасынан ары қарай әр өңір өзіне ыңғайластырып атау қойып алған, және де қазіргі таңда кішкене жалпыланған атаулар әлі жоқ, бірақ жеті жасқа дейін осы. Бүркіт қиядағыны көреді ғой, қиядағыны шалады. Осы бүркітпен өзің етене байланысып жүріп, қандай қасиетін бойыңа сіңірдің? Бүркітпен жұмыс жасап жүріп, мен ең бірінші сабырлы бола бастадым. Үйдің еркек қызы болып жүргеннен кейін, бүркітпен кеп жұмыс жасағаннан кейін кішкене мысымды келтіріп алады екенсің. Бүркітке бүркіттің өз мысы бар, басып тұратын. Менің де өз мысым бар, екеуміз осылай гармонияға келіп алдық. Және де бүркітпен жұмыс жасаған кезде адамға шыдамдылық керек. Бүркіт ұзақ уақыт адамға көнбей жүру мүмкін, немесе тез көніп кетуі мүмкін. Сол кезде бүркітті кішкене бабына келтіре алатындай қылып адамның шыдамы көп болу керек. Жалпы бізде бүркіттерді ұрғашыларын ұя басар дейді, еркектерін шәуле деп атайды. Және де ұя басарлары шәулеге қарағанда ірірек болады. Денесі де қанат да ірірек болады, ал шәуле кішкене кішірек болып келеді. Ұя басар. Бәрекелді. Қазір қанша бүркіт бар енді өзіңде? Менің өзімде екі бүркітім бар. Алтын екі жаста, және де үйде тілеу жатқан арым бар, ол алты жаста. Қайсысымен көп жарыста қатыстың? Жалпы осы жарыс қанша жарыс өтті? Былтыр 2023 жылы орта есеппен 7 жарыс өтті. 7 жарыстың 6-ауына қатыстым. 6-ауының 3-еуіне алтын мен, 3-еуіне арын мен қатыстым. Ешқайсысын бүйтіп бөлдім. Екеуіне тең тең. Иә, тең де тең. Кел, ма, кел. Кел. Кел, ма, кел. Кел, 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 ма, кел. Кел, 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 ма, кел. Кел, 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 ма, кел. Кел, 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 ма, кел. Кел, кел, кел. Тек таза ет береміз. Бүркіттерге таза ет берген кезде де кішкене май кетіп қалуы мүмкін, сіңір кетіп қалуы мүмкін. Оны жеген бүркіт тура сол жарыс кезінде кішкене айнып қалуы мүмкін. Айнымау үшін біз қоя деген затты пайдаланамыз. Қоя дегеніміз ол бізде мақтадан нығыздалып тігілетін құрал болып табылады. Ол шамамен осындай ғана болады. Оны біз алып бүркіттің аузынан ішіне қарай өткізіп салып жібереміз. Кейіннен бір күн тұрғаннан кейін қоя бүркіттің ішіндегі бүкіл майын өзіне сіңіріп алады да, бір күннен кейін бүркіт оны өзі тастайды, тазаланып шығады. Бүркіт қайттан өз ырғағына келеді деп айтсақ болады. Ал табиғатта бұл қояға бізге кішкене альтернатива деп айтсақ болады. Бүркіт өзі ұстаған аңдарын терісімен бірге жейтін болғандықтан, ол терісінде де сол қыл бар. Қылдың барлығы ішінде жиналып, жаңағы қоя секілді ертеңгі күні тастайды оны да. Бүркіттің ұшқан кезде қанат қағысына қараймыз, және де төсін ұстап көреміз. Төсін ұстап көрсеңіз болады негізі қазір. Қазір мынада ет жоқ па? Иә, ет жоқ. Жаздың күні ғой қазір. Жаздың күні болғандықтан кішкене осылай арықтатып ұстаймыз. Себебі жаздың күні бүркіт тойып тұрады, оған ет керек емес. Айнып кетуі мүмкін, қашқысы келуі мүмкін бүркіт. Сондай кездерде кішкене күн жылғанда айнитын. Қазіргі таңда қасымызда осы, аллаға шүкір, еңбегінің арқасы шығар,
біраз ел танып жатыр. Қазақстан ішінде сыртқы мемлекеттерден де адамдар жазып тұрады. Қызығушылығы өте мол. Сол негізгі мақсат осы қыздарды жаңа құсбегілікке үйретіп, баулып, осы құсбегілік өнерді әлемдік деңгейге жеткізу мақсатымыз. Жалпы бізде бірінші кезең сол қолдан қолға шақыру деп аталады. Сол жер ыңғайына қарай 500 метрден 1 километрге дейін ара қашықтық беріледі. Сол ара қашықтықта бір адам екінші адамның қолына бүркітті жіберу керек. Бүркітті шақырасың, бүркіт сен қолына келу керек, және де екінші қолмен сен атты бақылап отырасың. Ат үстінде отырып шақырамыз. Бұл да бір жағынан қызық дүние, себебі мен осы құсбегілікке келмей жатып өмірімде атқа отырмаған болатынмын. Осы құсбегілікке келіп атқа отырып, аттың үстіне құлаған кезімде болған. Егер бүркіт оның үстіне атқа үйренбеген болатын болса, бүркіт аттан үркіп келмей қояды. Егер ат қорқатын болса, ол ат бүркітке келген кезінде үркіп ол да секіреді. Сол кезде бірталай рет құлағанымыз болған. Жалпы өте қызық. Екінші кезең бізде шырға деп аталады. Шырға дегеніміз ол бізде түлкінің терісін қамдап жасап қояды, ұзын жіппен соны тартады. Осы уақытқа дейін бізде шырға атпен тартылып келді. Осы жылдардан бастап электронды шырға пайда болды. Электронды шырға пайдаланатын боламыз. Үшінші кезең ол бізде қояндалу. Жалпы бізде жабайылықта және де үй қояндары бар, неше түрлі қояндар бар. Сол қояндарды алып келіп, бүркітті қолға шақырған ара қашықтықта сол қоянды тастаймыз, бұлай бүркітке көрсетіп, оны көрген бүркіт бірден ұмтылып, соны барып алу керек. Егер де бүркіт қоянды бір теуіп, ала алмай қалып, қайттан келіп алса, ол уже минус болып саналады. Минус бір бал, минус екі бал деген сияқты сондай. Және де финал бізде шырға бірақ секундқа. Сол қояннан барлық осыған дейінгі үш этаптан өткен бүркіттердің барлығы соңғы этапта, финалда секундқа шырғада бақтарын сынайтын болады. Ол жақта енді әркімнің бабы мен бағына байланысты деп ойлаймын бүркіттің. Жақсы. Ал енді түздегі аңшылық? Түздегі аңшылықта ол жақта енді адамның бағына қарай, бүркіттің бағына қарай, қай бүркіт тезірек барып ұстап алады, сол бүркіттікі болады ғой. Жақсы. Себебі бірнеше бүркітшілер болып жиналып барған кезде кімдікі бірінші барады, оның өзі де қызық. Менің бүркітім ұшқыр екен деп бір-біріне мақтанған кездер де болады. Енді алтынның болашағы, енді кейін не істейсің бұны? Жібересің ба, әлде өзіңде ұстайсың ба, қалай болады? Қиясың ба, қимайсың ба деген секілді ғой. Қызық сұрақ қойдыңыз. Ондай жағын ойланбаппын әлі. Алтынды жібере алмайтын сияқтымын деп па? Жалпы бізде қазіргі таңда практикада қолда ең көп уақыт өмір сүрген бүркіт 30-32 жаста. Дегенмен бізде уақыт өте келе бүркіт кішкене қартая бастаған кезінде 15-17 жасына жақындап қалған кезде бүркітшілер бүркітті табиғатқа жібереді, қайтадан табиғатқа жібереді. Ал теория бойынша бізде бүркіттер 100 жас жасайды деген ғылыми дәлелденген кішкене дәйектер бар. Білмеймін, қазір енді 2 жаста ғой, бұйыртса егер 15-17 жасына қарай кішкене ырқы төмендеп баратса табиғатқа жібереміз әрине. Жалпы енді бүркіт бұл енді өзі табиғаттан келген, қолдан ұсталғаннан кейін қайтадан табиғатқа қалыптасып кетуі оңай болатыны сөзсіз. Ал енді қолдан өскен бүркіттердікі қиын болып қалмай ма? Бүркітті табиғатқа жібергеннен кейін енді бүркітшінің өзі де кішкене қимастықпен жібереді ғой. Сол жіберіп жатқан кезінде бүркіт кішкене табиғатқа бірден ілесіп кете алмайтын болғандықтан, қол бала болғандықтан кішкене қиындық тудыруы мүмкін. Дегенмен бүркітшілер оған да кішкене бір жауабын тапты деп айтсақ болады. Бүркіттің табиғатқа жіберер алдында бүркіттің алдына қойды сойып тастап кетеді. Солай бүркіт бірнеше уақытқа дейін аң ұстамай сол қойдың етімен өмір сүре алады. Бүркіттің салмағы қанша? Шамамен қазір жаз болғандықтан 6 келі шығар. Жақсы. Енді бұны ұстау да оңай емес. Енді қарулы азаматтардың өзінде мысалға бүркітті ұстап жүрген кезінде қолыңды талдырып жібереді. Енді қазір біршама уақыт болып қалды. Аяқ жағымнан мен бір қандай да бір не көріп тұрған жоқпын. Жеңіл кәдімгі қалпында ұстап тұр. Енді бабы келген бүркітпен енді бапталып жатқан бүркіттің айырмашылығы қандай? Жалпы жаздың күні жаңа айта кеткендей қатты біз мазалай бермейміз, бірақ сол жаздың аяғына қарай бүркіттерімізді бапқа салып кішкене жарыс бізде күзден басталады, күзге қарай бабын келтіріп қоюға тырысамыз. Ең бірінші біз бабын көру үшін мында бүркіттің сан етінен ұстаймыз. Сан етінен ұстаған кезінде қаншама еті бар, соған қарай оның жалпы салмағы келіп тұр ма, келіп тұрған жоқ па, бабы келіп тұр ма, соның барлығын көреміз. Келесі бізде мында
түс сүйегіне қолымызды былай қойып көреміз. Түс сүйегіне былай қолымызды ішінен бит салып қараған кезде түс сүйегінде кішкене ет жинаңқы болса, онда бүркіттің бабы жақсы келіп тұр деген сөз. Егер бүркіт кішкене арықтау болып тұрса, демек кішкене бүркітімізді әлде дайындау керек деген мағынаны білдіреді. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы деген қазақта тәмсілі осындай жақсы керемет сөз бар ба? Ұстаздан шәкірт озуатса, ол да бір үлкен осы ұстаздың орындалған арманы дейді. Енді өзіңнен кейінгі осы қыздарды да жалғастыру мақсатында енді өзіңмен шектелмейсің. Осы жолда бақытта бір жұмыстар атқарып жатсың ба? Я қазіргі таңда менің шәкіртім бар. Шәкірттің шәкірті бар деген бір түрлі естіледі шығар дегенмен. Қазір 14 жасар, Адия есімді 9-шы сынып бітірген шәкіртім бар. Он плюсы өте жақсы. Басында осы бүркітке кішкене қызығып, сұрап бастаған. Кейіннен өзінің сондай бір ұмтылысын көргеннен кейін ұстаз екеуміздің өзара бір шешімге келе, Адияны осылай үйрететін болып шештік. Қазіргі таңда Адия құсбегілікпен де садақ атумен де айналысады. Аяжан, енді өзіңе болашақта сәттілік тілейміз. Рахмет саған осындай толымды ақпараттарды бергеніңе. Біз тіпті кейбір жерлерде мұндай ақпаратты естіген жоқпыз. Бабына байланысты көп бәлкім бүркітшілер жасырып жататын шығар сенің ашықтығыңа. Алдағы уақытта осы бүркітпен байланысқан өмірің ашық болсын деп тілейміз. Бүркіттің қанатындай еркін самға. Рахмет сіздерге де көп-көп.